Ливия астанасы Триполиде бәзбіреулер Иорданияның елшісін ұрлап әкетті. Бұл туралы Ливияның сыртқы істер министрлігінің өкілі Саид Аль-Асват хабарлады. Оның айтуынша бетін тұмшалап алған бір топ адам дипломат отырған көлікке оқ жаудырып, оның жүргізушісін жаралаған. Көлік тоқтағаннан кейін олар Фафас Аль-Этанды алып кетті. Иордания тарапы бұл ақпаратты растап отыр. Бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша елшінің әйеліне қылмыскерлер хабарласып, Аль-Этанның аман екенін ескерткен. Одан өзге мәлімет жоқ, дипломаттың не себепті ұрланғаны да белгісіз.